Армысыздар, бүгін 21 қаңтар, мал базары штаттық жағдайда жұмыс істеп тұр. Жылқылар бүгін аз, бірақ осы жылқы сататын азаматтарға таңғалам. Жылқының бағасын айтпайды, байлайды да кетіп қалады. Ал сиыр сататын адамдар кәдімгідей сиырлардың қасында бағасын айтып толық түсіндіріп тұрады. Сондықтан жылқыны да солай сату қажет деп ойлаймын. Келесі көріскенше. 500 мың мына бұқа. Бұл бұқа да 650 мың бағасы. Семіз. 350-ден әрқайсысы. Семіз байланған. 310. 350. Иә. Семіз 340-тан. Ана қарашы. Күзден бері байланған, иә? 360 мың бұл. Еркек 170 мың. 350-ден екеуі әрқайсысы. Саудасы бар. Қаншаға? 40-қа келеді ғой. Ау. Қаншаға байланған? 215 мың әрқайсысы. Арықсызда ма? 250 екеуі әрқайсысы. 550 мың. 260 мың. 400 туған 550 мың. Сүтті ғой деймін, иә? 460-тан екеуі әрқайсысы. Семіз. Бұзау сиыр 270 мың бағасы. 270, 250. Шаруа ғой деймін. 700 мың теңге. Дәу бұқа екен. Керемет. 230 мың ұрғашты. 130-дан? 170, 150? 320 мың бағасы. Мына қызылыңыз 400. Мына қараңыз 500 дейсіз ба? Мынау ше? 400. 250-ден? Қаншаға? Шамамен. Қысыр. 320. Байладыңыз ба? Тоже қысыр 330 мың бағасы. Бұзау сиыр 460. Бұзау ұрғаш ма? Еркек. Еркек. Мынау 300 мың. Мына ортаңғарада 300 мың бірдей шамасы. Түрлері осындай. 250-ден? Мынау ше? Мынау қанша? 250-ден. Анау 320, иә? Мынау 320. Шаруалар. Төртеу, бесеу де ұрғаш, иә, шаруа. 160-тан әрқайсысы. Еркек бәрі, иә, әрқайсысы 250 мыңдан. Мына қарашы? 200-ден. 700 мың, не? Бағасы күшті. Мынау 700 мынау да бағасы. Мынау 500 дейсіз бе? Семіз екен, иә? Екеуі де ұрғашы 200 мыңнан, иә? Ол 170 дедіңіз бе? 8-9 жасар, иә? 500-ге сұраса бере салам дейді. Бұл 150. Биесі ше? 400. 800 мың дейді. 7 жасар? 700 мың. Денен шығар 550 мың. Мынау 340 дедің ба? Мынау 380 мың дейді. Еркек. Бие құлынымен 500, құлыны еркек. 380 мың. Құнан шығар. 9 жасар, 800 мың. 6 жасар, 800 мың. Неге мен көкпарға или как? Көкпар. Көкпар. 600 мың. Жорға. Жорға. Сен деген отырасың, жоқ қайсамас. Құнан шығар. 400 мың. Ұрғашы. Қайсысына, ұрғашы ма? Мына ұрғашы, мына еркек. Бұл да 400 мың құнан шығар. 470. Байланған? Байланбаған, шаруа. Шаруа. Бұл да 470 бағасы. Ау? Еркек. Еркек. 1,5 жасқа. 190-нан әрқайсысы. 6 жасар 900 мың бағасы. Байланған 550 мың бағасы. 200 мың берді, алып кет дейді. Еркек. УАЗ 550 мың саудасы. Қаншаға? 500. 500. Фирмалар болады. Бұл 5-ті 550 мың бағасы. Бұл да 550 мың дейді. Саудасы бар. Ұрғашы бие. Тұсақ қой, 45 мың. 40 мыңнан тоқтылар. 55 мыңнан әрқайсысы сауылып қойлар. 50 мың. 40 мың тоқтылар. 60 мың байланған? Байланған. Сауылып қой ма? Сауылып қой. 60 мың бағасы бар. Қанша бұл қой? 65-тен. Қай жерде тұр? Алмалыда тұр. Номерін айтып жібер. 705 265 48 07. Бұл 55. Мынау 55? Иә. Семіз екен, иә, 65 мың. 55 мың дейді, келісеміз деді. 55? Салып қойма? Қошқар 55. О, жігіттер жәрдемге ешкім жоқ қой саған. Олар 60-тан дейді. 65. 65 бәрі. 90 мың бағасы. Семіз екен, ә? 50 мың. Байланған, иә? Қозыл ғой 55.